жер шарының қайсы бірін бешінде болсын, ақ басылы гигант толқылары жағалауларды жуып тұрған көгалай теңіз. Хәм дүниялық океан сулары ерте дәуірлерден баслап, адамлардың дыққатын өзіне тартып келген. Азиядағы ірі шөл сталлықлардың бірі үстірт кеңістілігі менен Қызылқұм һәм Қарақұм шөл сталлықларының бір-біріне тұтасқан жерінде жайласқан Арал теңізі жақын жылларға дейін осы региондағы кең аймақтың ықлым шараятын тұрақластырушы һәм хауадағы ығалықты тәмелдеуші үлкен табиғи объект қызметін атқарып келді. Экономикалық көз қарастан Арал теңізі һәр жылы 35-40 мың тоннаға шамалас, 20-дан аслам түрдегі таварлы балық ауылына туған үлкен дарамат дерегі. Ең басылысы еліміздің мақтанышы, жеріміздің сәні еді. Өткен асырдың 50-ші жылдары ақырында суретке алынған, Арал балықшылары көркен фильмінен алынған үзінді архив материалларды қайта көріп отырып, үш шөл сталлықтың тұтасқан жерінде жайласқан соныңдай гөззал табиат дүрданасынан қол үзіп қалғанымызға пай әттегенай, әттегенай деп еріксіз қиналасаң. Арал теңізіне суы құйып тұрған екі дарияның су менен дәмелеу мүмкіншілігінің шекленгені инабатқа алынбай, екі дария бойында тың жерлердің көплеп өзлестірілуі, үлкен-үлкен каналлар қазылып теңізге барып құйуы тиіс су қорларының шөллерге, құмлықларға алып кетілуі, бір аулаттың көз алдында құмлар арасында маржандай жарқыраған үлкен теңізімізден қол үзіп қалуымызға алып келді. За 40 лет площадь акватории Аральского моря сократилась более чем 7 раз. Объем воды уменьшился в 13 раз. Меня постигло большое чувство грусти. Грусти за то, что такое красивое море исчезло. Исчезло, исчезло. Өзбекстан қаһарманы. Өзбекстан һәм Қарақалпақстан халық шайыры Ибраим аға Юсуповтың «Құмшауыт жағысты ойға таламан, шаңғыт көз аштырмас жүзім көрінбес, ескі ұлттан менен кетіп бараман, қайрылсам артымда ізім көрінбес. Кемелер қаусаған қайырда толып, көрсең жүрек сызлар дәртлерін қозып, қанша қарасам да мойнымды созып, көз ұшында көп теңізім көрінбес, деп жазып қалдырғанындай. Бұннан не бары 30-35 жыл бұрын гигант кораблер каруаны қатара жүзіп жүрген аймақларда, қазір күндіз бархан құмлықлар, түнде меңіреу тыншылық күн сүрмекте. Жүйрік уақыт аттай шауы өтіп, теңіз суы қайтып, өндірістілік экономикалық әхметтін жоғалтқалы бері де, байғыс аралдың толып тасып тұрған жылларындағы сұлулығын, көзіменен көрмегеннен соң оның қадыр қымбатын, әхметін біле бермей тұғын неше бір дүркін әулет ержетті. Олар бәлкім өз көздеріменен теңізді көрмегеннен соң асау толқыларында жүзіп, түн ұйқысын теңіз толқылары гуілдісі бұзып оятпағаннан соң оның қадірін біле бермес. Бірақ оған бауыр басып өскен кексе аулат уәкілдері елі берін көгалай теңізін сағынып, құмсап жасамақта. Олар тез-тез балалығы, жаслық жылары өткен ескі жағысқа барып,
қай уақ бір уақ Ләхи күшпенен теңізінің қайта толысуынан үміт етеді. Және де бір атап өтетін нәрсе, теңіз суының қарды төмелей басылған дәстлепкі жылларда бұл процесті тоқтату, алдын алу ләжларын көру орнына, табиат нызамлықлары менен үйлеспейтін түрлі аргументлер айтылған, пікірлер білдірілген. Бұрын құдіретлі, бұзылмас деп есапланылған ауқам сесатшыларының жол қойған қатесін түзету. Теңіз суының тартылуы нәтижесінде жүзеге келген экологиялық дағдарыс пәтін пәсеңдету ғарисіз Өзбекстан Республикасы үкіметі. Осы теңіз жағалауында жасаушы қарақалпақстанлылар үшін аңсатқа түспей атыр. Эколог алымларымыз бенен зиялыларымыздың суы тартылған Арал теңізінің өзінің биологиялық функциясын жоғалтып атырғаны жөнінде дабыл қағып атырғаны өз-өзінен емес. Себебі бұрын ұзылығы 428, ені 292 километр, Улума майданы 66458 километр квадрат болған үлкен теңіздің басым көпшілік бөлегінің суы тартылып, енді үстірт қырлары етегінде жайласқан ең терең жерінде ғана дұзылығы әр литрге 180-200 грамм болған аз ғана айдылы су қалды. Су қорларындағы биологиялық тіршілік толық тоқтаған есабы. Бір уақытлары инсан еркі хәммесінен үстін. Біз табиатты инсан еркіне бойсындырамыз деп жар салғанымыз бенен, енді адамлар да табиаттағы аңлы пікір жүріту қабілетіне ие биологиялық тіршілік түрі екенлігін, олардың әр қандай әрекетлері табиғи заңлықлар, табиат бенен үндес болуы керекілігін түсініп жетіп атырмыз. Арал машқаласы бұрынғы ауқамлық су қожалығы тарауы қанегелерінің натуры сиясаты. Натуры болжаулары нәтижесінде жүзеге келген. Регионлар, мәмлекетлер аралық машқала. Бірақ оның ашы жемісін бізлер татып атырмыз. Лекін әмеміздің кеулімізде бір күн болмаса бір күн
аралымыздың суының қадды қайта көтеріліп, құрғаған теңізіміз толыспас па екен деген жақсы үміт жасайды. Атқан таңнан, әр жаңа жылдан дәриямызға тасқын су, халдан тайған теңізімізге мәдет тілеп жасап атырмыз.